Басты ақпарат арнада жаңалықтар, біз жалғастырамыз. Теміртауда газ жарылды. Оқыс оқиға салдарынан екі қабатты дүкен ғимаратының бір бөлігі қирап, өрт болған. Үйінде астында қалған бір әйел шығарылды, тағы бір ер адамды құтқару және қирандыларды аршу жұмысы жалғасып жатыр. Бұл іске 40 адам, 10 техника тартылған. Қазір біз осы Теміртаудағы болған оқиғаның жай жапсарын білмекке қала әкімі Ораз Тәуірбековпен телефон арқылы тікелей байланысқа шықтық. Ораз мырза, оқиғаны баяндап берсеңіз, енді жалпы газдың жарылу себебі неден болған екен? Қандай болжам бар? Қайырлы күн. Я, өкінішке қарай осындай оқиға орын алып отыр. Бізде таңертеңгі сағат 8-ден 6 минут кеткенде жедел кезекші, төтінші жағдай басқармасының жедел кезекші постқа осындай ақпарат түсті. Бұл нысан, газ жарылған нысан орталықтандырылған газ жүйесіне қосылған, сондықтан алдын ала ақпарат бойынша ол баллон газ емес, ол табиғи газдан жарылыс. Мына сіз айтқанда, я, екі зардап шеккендер бұл жерде бар. Сатушының құтқару жұмыстарының арқасында мына сатушы шығарылды завалдан. Қазір оған жедел медицина көмек көрсетіп жатыр, орталық ауруханаға жеткізілген. Бұл кісі қазір құтқару жұмыстары әлі жалғасуда, тағы бір адам алдын ала ақпарат бойынша қалып отыр. Қажетті техника мен құтқарушылар сарбаздары орында, жұмыс әлі жалғасуда. 8:44-те әйел адамның жағы астынан шығарылды деген ақпар тарады. Қазіргі жағдайы қалай, бақылауда ма? Қазір жағдай бақылауда, бұл кісі реанимацияда, қажетті медициналық көмек көрсетіп жатыр. Бұған қазіргі таңда тек қана осындай ақпаратымыз бар. Ал өрт толығымен сөндірілді ма? Әрине, әрине. Өрт сондықтан басқа жүйесіне электроқуат тоқтатылды, сонымен қатар мына өрт тоқтатылды. Бүкіл осындай қажетті жұмыстар төтінші жағдай басқармасының қызметкерлерімен аяқталды деп айтуға болады. Қазіргі таңда тек қана құтқару жұмыстары. Ал жақын маңдағы ғимараттарға ешқандай зақым келген жоқ қой? Жоқ, жоқ, жоқ. Осы тек қана екі қабатты ғимарат опырылып түсті, иә, газдың жарылуы себебінен. Тура солай. Тағы да алып қосар ақпаратыңыз бар ма? Жоқ, қосымша ақпаратым жоқ. Қазір құтқару жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Бүкіл жұмылдырған күштер орында. Түсінікті, Ораз мырза, ақпаратыңызға рахмет. Құрметті көрермен, бізбен телефон арқылы тікелей байланысқа шыққан Теміртау әкімі Ораз Тәуірбеков болатын. Жалғастырайық.